Мәскеудегі қызыл алаңда Ресейдегі ең басты мұз айдыны ашылды. Бұл салтанатқа байланысты нағыз мереке ұйымдастырылды. Ресейдің спорт және кино жұлдыздары да мұзға тұрып көпшіліктің көзайымын айналды. Керемет шоулар жасады. Мерекелік шараға сондай-ақ акробаттар мен үйретілген аюлар да қатысты. Мәскеу тұрғындарын мұз айдынның ашылуымен құттықтауға аяз ата да арнайы келіпті. Бұл алып мұздың үстінде бір мезетте 500 адамға дейін сырғанай алады.